Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздерге алмадан жасалған бәліштің рецептінен бөлісемін, яғни шарлотка деп аталады. Қараңыздаршы, өте керемет болып шыққан, бір жасағаннан шығады. Ал ендеше менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен 3 дана жұмыртқаға 200 грамм қант саламыз және шым тұз салып, жақсылап миксермен ақуыз болғанша араластырып аламыз. миллиграмм сұйық май, 150 грамм қаймақ қосамыз. Менде қаймақ қолдың қаймағы, майлылығы маңызды емес. Және ванильный сахар қосамыз 10 грамм. Содан соң жақсылап миксермен біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Илектен өткізілген ұн 250 грамм. Аз мөлшерден сала отырып миксерлеп аламыз. Екі шай қасық қопсытқыш қосып, миксермен араластырып аламыз. Төрт дана алманы ұсақтап турап алып, массаға қосып, жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса болғанша астынан төменге қарай араластырып аламыз. Өте керемет болып шығады. Ауызға салса ерейтіндей пирог жасап көріңіздер. Осымен біздің алмадан жасалған бәліштің массасы дайын болды. Формамызды майлап, массамызды орналастырып шығамыз біркелкі қылып. Екі дана алманы жақсылап тазалап алып, жұқа қылып кесіп турап аламыз. Алманы жұқа қылып турап аламыз. Ең соңында осылай бейнедегідей рет-ретімен орналастырып шығамыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 50 минут пісіріп аламыз. Пештеріңіздің ыңғайына қарай пісіресіздер. Қараңыздаршы, өте керемет болып шықты. Бетіне әсемдігі үшін қант ұнтағын пайдаландым. Қалауларыңыз бойынша қосасыздар. Сіздермен болған Жансая, ендігі бейнеде кездескенше сау саламатта болыңыздар.